ЮНЕСКО аясында алғаш рет дүниежүзілік метеорология күні аталып өтті. Мұндай бастаманы былтыр Қазақстан ұсынған еді. Іс-шараға әлемнің жетекші сарапшылары қатысып, метеорология ғылымының болашағын талқылады. Мамандардың айтуынша, бүгінде бұл сала өнеркәсіптен бөлек, адамдардың өмір сүру сапасын жақсартуға, климаттың өзгерісімен күресуге септігін тигізеді. Еліміздің осы күнді Біріккен Ұлттар Ұйымы деңгейінде ресми түрде атап өтуді ұсынуда сондықтан, дейді делегация өкілдері. Мен ЮНЕСКО-ның халықаралық метеорология күнін құру және тану бастамасы үшін Қазақстанға алғыс айтқым келеді. Бұл біз үшін өте маңызды. Метеорология, ғылымдар, технологиялық даму мен инновацияның негізі. Тұрақты дамудың 10 жылдығына кіргендіктен метеорологияны ілгерілету үшін барлық елдермен жұмыс істеуіміз керек. Соның арқасында технологиялық инновацияларды дамыта аламыз. Былтыр Қазақстанда отандық метеорологиялық қызметтің 100 жылдығы аталып өтілген болатын. Осыған орай елімізде метеорологтардың экономикамыздың, қоғамымыздың әртүрлі салаларына дамуына қосып жатқан үлесі аталып өтуде және ЮНЕСКО деңгейінде де халықаралық аренада отандық метеорологияның деңгейі жоғары.